Армысыздар достар. Бүгін сіздермен әсел. Менің кезекті рецебім Орео печеньесі. Бұл Орео печеньесі бізде қазір хит болып тұр. Балалардың сүйікті печеньесі. Осы печеньені үй жағдайында жасап көрейік. Алдымен ұнды елеп аласыздар. Осы ұнға қопсытқышты қосамыз, разрыхительді. Құрғақ заттың бәрін осында қосып біріктіріп араластырамыз. Разрыхитель, кукурузный крахмал, қант, какаоны илейсіздер міндетті түрде, себебі какаода түйіршіктер өте көп болады. Құрғақ заттың барлығын біріктіріп қосып алдық. Енді біраз бұны біріктіреміз. Енді сармайымызды қосамыз мұнда. Растительный масламызды қосамыз. Қасықтың көмегімен жұмсақ нан илейсіздер. 1 столовая ложка суық су. Нанымыз біздің бірікті. Осындай рассыпчатый болу керек. Себебі Ореоны білесіздер, өте өтілген тестасы сондай печенье. Бұны осыны енді біріктіреміз де жарты сағат холодильникке қойып қоямыз. Нанымыз міне 1 келкі нан болып шықты. Мен жалпы маған қиюға ыңғайлы болу үшін нанды сразу жұқа қылып жаямын да морозилкаға қоя беремін. Қатқаннан кейін нанды қайтадан шығарамыз да, уже сол кезде табаға салатын боламыз. Нанды осылаймен жайып аласыздар, жұқа қылып. Нанды мен жайып болдым. Енді нан жылы кезінде, жұмсақ кезінде мен мынандай кольцомен сразу кесіп аламын да морозилкаға саламыз. Осылай кесіп. Суық кезде ыңғайлы болады оны алу. Бетін әсемдеу үшін менде мынандай печеньелардың бетіне, нанның бетіне узор салатын зат бар. Сонымен мынаны басамыз. Сонда бізде печеньенің бетінде әдемі осындай узор түседі. Қатқан кезде көрсететін болам нәтижесін. Әзірге осылай. Мінекей менің печеньемнің узоры. Бұны біз жаңағы дайын осындай узор жасайтын печенье қиятын заттар болады жалпы нанға. И мына кольцоның көмегімен маған осындай размердегі печенье ұнады, себебі қалауларыңызға қарай үлкен кішкентай қылып істеуге болады. Бұны жалпы міне қарасаңыздар, бұны осындай нанның жұмсақ кезіне қиып аламыз. Морозилкадан шыққанда бізге өте ыңғайлы болады. Сіздерге қандай размерде гүлдер ұнайды? Маған не? Қарасаңыздар, осындай. Әдемі узор қылып, как будто магазиннің печеньесі секілді болып шығады сол кезде. Осылай. Біздің печенье дайын. Жаңағы қатып тұрған печеньеларды мен табаға салып алдым. 180 градуста 1-10-12 минут пісірасыздар. Қараңыздар, шыққандай әдемі болып шықты. Енді бұл пісқанша мен начинкасын жасайтын боламын. Начинка бізде творожный сыр мен қант болады. Біздің печеньеміз суып дайын болды. Қарасаңыздар, өте тамаша болып шықты. Қазір мен крем жасаймын. Қараңыздар, узор қандай әдемі болып шықты. Магазиннің печеньесі секілді. Тамаша. Өте керемет. Мынау бізде печеньеміздің начинкасы. Бұл да бізде творожный сыр мен қант. Творожный сыр болмаса, сармаймен де істеуге болады. Сіздерге жалпы қандай крем ұнайды, кремді өз қалауларыңыз бойынша ауыстырып жасай беруге болады. Бұны қазір біз блендермен 1 келкі масса жасап аламыз.
Мен кремді жасап болдым. Қарасаңыздар, міне өте қою осындай крем болады. Қанттың мөлшерін өздеріңізге қарай бақылап саласыздар. Себебі мен өз басым тәтті нәрсені көп ұнатпаймын, сол себепті бұнда қанттың мөлшері аз болады. Кремді мен насадкамен мешочектің арқасында салатын боламын. Бұл жоқ болса, міндетті түрде қажеті жоқ. Обычно целлофанның бір жақ бұрышын кесесіздер де, сонымен кремді отырғызасыздар. Насадканы осылай стақанға отырғызып аласыздар. Сол кезде крем салған кезде өте ыңғайлы болады. Кремді осылайдан толтырып стақанға салып аламыз. Аузын осылайдан жинайсыздар. Енді мынаны бұраймыз. Крем дайын. Осылайдан кремді отырғызып аласыздар. Крышкаларын осылайдан жабамыз. Біркелкі етіп жауып шығамыз. Сонымен біздің ореоымыз дайын болды. Қараңыздар, өте тамаша болып шықты. Мынау узорларын қарасаңыздар. Таңбамен басқандай болып әдемі болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді. Сонымен менің видеом ұнаса, маған пікір қалдырып, каналыма тіркеліп, келесі жолы менен қандай рецепттер күтесіздер, сол жайлы да жазып өтсеңіздер болады. Барлықтарыңызға ас болсын. Бүгін сіздермен болған Әсел.